Йеменде екі күн жұмыс істеген премьер-министр Ахмед Авад Бен Мүбәрак отставкаға кетуді шешті. Бұған шейттердің оның кандидатурасын қабылдамай шерулеткен себеп болған. Әуелде Ахмед Авад Бен Мүбәрак президент әкімшілігін басқарған еді. Ал қазанның 7-сінде президент Абдраббо Мәнсүр Хәди оны үкімет басшысы етіп тағайындады. Алайда шейт қауымының лидерлері бұл кандидатураны қолдамады. Йемендегі тәртіпсіздіктер тамызда басталып, көтерілісшілер ел астанасындағы үкімет ғимаратын басып алғаннан кейін бұрынғы премьер-министр қызметін босатқан болатын.